биылғы қыс оңдыртпады. Қардың көптігінен Қарағанды облысының біраз ауылы судың астында қалуы мүмкін. В соседней республике ситуация тоже критическая. В Кыргызстане из-за мощных ливней юг страны полностью отрезан от цивилизации. Ассаламу алейкум. Эфирде 7 News. Студияда Нуриддин Бидосов. И я, Сандугаш Султан. Мы расскажем и покажем 7 News о самых главных событиях в стране и в мире. Здравствуйте. Кыргызстана уходит под воду. Мощные ливни размыли дороги, разрушают здания и поликлиники. Люди не могут попасть в собственные дома. Репортаж из утопающего Оша через полчаса. Не пропустите. А сейчас слово моему коллеге. Рахмет. Бүгінгі күннің басты ақпарлары мыналар. Тек Қарағанды облысы емес, су шаю қаупы еліміздің шығысына да төніп тұр. Мамандар мәселенің өзекті екенін айтып, әлден дабыл қағуда. Шымкентте қараусыз қалған тағы бір сәби табылды. Осы Шымкент қаласында Гуля деген азаматша баланы Чувакова Роза деген танысына 2 сағатқа қарай тұруға тастап кеткен. Алайда бір жарым жасар балақайдың енді қайда жіберілетіні белгісіз. Біреу жасаған дуадан құтылудың құны қанша екенін білесіз бе? Алаяқтар қызметін ақысын енді банк карточкасымен алатын болыпты. Халық тағдырын шешетін заң жобаларының шикілеу болып қабылдануына не себеп? Сенаторларды мезі еткен кімдер? Бізге өзіміздің тиісті екі ай уақытымызды берсеңіздер. Айналайындар. Қарағанды облысының тасқын су басуы мүмкін. Өзен көлдер арнасынан асса, жүзге жуық елді мекенді су шайып кету ықтимал. Бұл төтенше жағдай департаментінің ақпараты. Қазірдің өзінде өңірдегі республикалық маңызы бар тас жолдарды су шайып, кей аймақтарға көлік қатынасы тоқтап қалды. Аймақтағы жағдайды бақылап отырған тілшіміз Дәуренбек Бағдаулет баяндасын. Вчерашнего дня уже уровни превысили опасную отметку. Қарағандылық шенеуніктерден маза қашқан, жұмыстары қауырт, оған негізде жоқ емес. Биыл өткен жылмен салыстырғанда өңірге қар екі есе көп жауып, салдарынан жүздеген елді мекенге су астында қалу қаупі төніп тұр. Қазіргі кезде бізге сондай 100 елді мекеннің тізімі белгілі. Ол біріншіден 61 елді мекен жаңағы су арналарының қасында жатқан елді мекендер. Ал 39-ы ол жаңағы су қоймаларының астында жатқан елді мекендер. Сол болжамымыз енді дәл келіп тұр, өйткені осы 23-ші наурыздан бастап су алып отыр ғой елді мекендер. Сол бүкіл су алған елді мекендер осы 100 елді мекендердің тізіміне кіріп тұр. Сондай ақ мамандар 23-ші наурыздан бері облыс бойынша 256 үйдің ауласына су кіріп, 148 үй су астында қалды деп отыр. 860 адам қауіпсіз жерге көшіріліп, қазір қайта баспаналарына келіп жатыр екен. Бүгінде арнайы бекеттер орнатылып, жағдайдың бәрі жіті бақылауда тұрған көрінеді. Біздегі әсіресе мынау қазір Шаңарқа ауданында, Шет ауданында, өздеріңіз білесіздер, алдында Қарқаралы ауданында Тоқтар Әубәкіров, Матақ барлық жерлерге қазір яғни арнайы постылар қойылды. Мынау судың ағысын бақылайтын бекеттер бар. Сондай-ақ жаңағы күш құрылғылардың барлығы былайша айтқанда тепе-тең бөлініп отыр. Қай жерде қауіп жоғары болса, сол жаққа қарай күштер мен құрылғылар жібертіліп жатыр. Су тасқындарының басты себебі былтыр күзде көптеу жауған жаңбыр жерге тереңеніп тоң болып қатып қалған дейді мамандар. Салдарынан биыл кенеттен ерген қар жерге сіңбей, ағын су болып лап берген. Сол себепті наурыздан бері Қарағандыда 18 рет су тасқыны болып, елді мекендерді шайып, 7 рет автомобиль жолдарында шайып кеткен. Бүгіннің өзінде республикалық маңызы бар Павлодар-Қызылорда тасжолы су астында қалып, салдарынан жүргізушілер діттеген жеріне жете алмай қалды. Қазір онда арнайы техника мен мамандар жұмыс жасап жатыр. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Еркеулан Тойболдин, 7 News, Қарағанды облысынан.
Ал шығыс Қазастанда 45 елді мекенді су шайып кетуі мүмкін. Бүгін бұл аймақтың да құтқарушылары баспасөз мәслихатын өткізіп, жағдайдың мәземес екенін айтты. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының дабыл қағуына күн райының күрт жылынғалы тұрғаны себеп болып отыр. Синоптиктердің мәліметінше алдағы демалыс күндері ауа температурасы 1-22 градусқа дейін көтеріледі екен. Долгосрочники наши. Қазгидромет мамандары мамыр айы әдеттегіден суық болады деп болжап отыр. Ал сәуір айында су деңгейінің көтерілуі байқалмайды. Бірақ барлығы түсетін жауын шашынға байланысты. Жауын шашын неғұрлым жиі болса, су деңгейі де соғұрлым көтерілуі ықтимал. Осыған орай құтқарушылар су деңгейі көтерілуі мүмкін деген аймақтарды жіті бақылауға алыпты. Бүгінгі күні жүйелі түрде аймақтарды су басу қаупы бақылауға алынды. Ғарыштан қардың еруі, су қоймаларының деңгейі және жауын шашының түсуі тәулік сайын бақылануда. Облыс бойынша бүгінгі күні 6 аудан анықталып отыр. Оның ішінде 45 елді мекенді су басу қаупы бар. Мамандар облыстың Бесқарағай, Қатонқарағай, Көкпекті, Шыманайқы, Глубоковский, Зыряновский аудандары қауіпті аймақтар қатарына еніп тұрғанын айтуда. Өткен жылмен салыстырғанда биыл бұл өңірге қар 45% артып түскен екен. Назар аударыңыз. Шымкентте іздеушісі мен сұраушысы жоқ сәби табылды. Қазір ауруханада. Тәртіп сақшылары табылған бүлдіршінді 30 наурызда ауруханаға жеткізген. Ақ халаттылар әлі тілі шықпаған 1,5 жасар сәбиді толығымен тексеруден өткізіп, оның денсаулығында ешқандай кінәрат жоқ деген қорытындыға келіпті. Қазір өзге ортаға тап болған баланың жағдайы жақсы. Сәбиге 5 күн бойы бас көз болған келіншек оның есімі Данил екенін ғана біледі екен. Осы Шымкент қаласында Гуля деген азаматша баланы Чувакова Роза деген танысына 2 сағатқа қарай тұруға тастап кеткен. Содан кейін 25 наурыз күннен бастап 30 наурыз күн аралығында келмеген баланы артынан. Сол себептен азаматша Роза полицияға көмек сұраған. Әзірге сәбиді іздеп полицияға ешкім шағымданбапты. Сондықтан дәрігерлер алдағы айда бүлдіршіннің құжаттарын әзірлеп, оны балалар үйіне өткізуді жөн көріп отыр. Ал оған дейін ата-анасы мен туыстары табылып қалар деген үміттері де жоқ емес. Қазір ақ халаттылар сәбиге күндіз-түні қарау үшін кезекшілік ұйымдастырыпты. Дегенмен бұл жайт бойынша полицейлердің қандай да бір іс қозғағаны белгісіз. Белгілісі, бұл биылдыққа тіркелген сұраушысы жоқ алғашқы бүлдіршін екен. Ал былтыр іздеусіз қалған сәбилердің қатары 11-ге жеткен. Ақтөбе мектебінде тағы да туберкулез ауруы тіркелді. Бұл жолы нөмірі 15-ші мектеп оқушысы құрт ауруының ашық түрімен ауырғаны белгілі болды. Мектептегілер болса, бұған дейін салқын тиіп ауырып, сабақтан жиі қалғанын айтып отыр. Ауырып жүргендіктен анасы осы дертке қарсы салынатын екпеден бас тартқан дейді мамандар. Мектеп оқушысының жұқпалы ауруға шалдыққаны наурызда белгілі болған. Қазір облыстық туберкулез диспансерінде ем алып жатыр екен. Ол қызымызды температура көтерілгеннен кейін, үнемі қашыл болғаннан жөтелгеннен кейін оны барып неге жібереді, рентгенге. Бірақ атана тағы да жүріп қалады, 20-сына дейін ол белгісіз себептерге байланысты, мүмкін немқұрайлығына да байланысты шығар, атана әйтеуір жүріп қалады да, сол 20-сында рентгенге түсіреді, сол кезде осындай туберкулез ауруына анықталды. Негізі бала группа рискіде апрель айында жоспарланған. Біздер март айында жасайық деп ата-аналарға бірінші қолхат аламыз. Манту қай прививка болса да, сол кезде мамасы келіп өзі ескерді. Менің балам ауырып жүр, сондықтан да уақытша жасамай тұра тұрыңыздар. Балам жақсарғаннан кейін жасарсыздар деп сөйтеді. Сөйтіп айтып кетті, осы жерде қолхатын жазып кетті ата-ана. Қазір осы мектепте оқитын кіші сіңілісі де алдын алу шаралары бойынша ауруханаға жатқызылған. Бұл жағдайдан кейін мектептегі 752 бала мен 97 педагог арнайы тексерістен өткен. 24 баланың екпесі оң нәтиже берсе, бір баланың дертті жұқтыру қаупі бар. Жалпы Ақтөбеде соңғы 2 жылда 15 бала туберкулезге шалдығып отыр.
Ал бұған дейін сот шешімен жабылған оңтүстік Қазақстан облыстық туберкулезге қарсы диспансері жұмысын қайта жалғастырып жатыр. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен баспасөз мәслихатында ұлттық туберкулез мәселелер орталығының директоры мәлімдеді. Тілеухан Әділбаевтың айтуынша, облыстағы бірқатар туберкулезге қарсы диспансерлер эпидемиологиялық талаптарға сай келмейді. Атап айтқанда, маңызды нысандардағы қоршау мен желдету жүйесі істен шыққан. Сондықтан олқылықтардың алдын алу үшін облыстық денсаулық сақтау департаментіне ұсыныс жасалыпты. Соған қарамастан туб диспансерлерде науқастарды емдеу шаралары тоқтатылған жоқ дейді. По обоюдной договоренности. Облыстық туберкулезге қарсы диспансердің басшысымен облыс сотының өзара келісімімен сот шешімін орындау 9 айға шегертілді. Осы аралықта туб диспансердегі кемшіліктер жойылуы тиіс. Ал біз өз тарапымыздан жұқпалы дертке шалдыққан науқастар көшеге шығып кетпес үшін күзетті күшейтуді ұсындық. Десе де елімізде соңғы 10 жылда туберкулез дертіне шалдыққандар саны едәуір азайған. 2013 жылмен салыстырғанда былтыр өкпе құртын жұқтырғандар саны 9,5% төмендеп, өлім жітім көрсеткіші 16% қысқарған екен. Бірақ мамандар түрмеден туберкулез жұқтырып шыққан азаматтарды табудың қиын екенін айтуда. Сондықтан оларды мәжбүрлі түрде емдеу үшін елімізде сотталып шыққан 55 азаматқа іздеу жарияланғанын жеткізді. Қазақстанда соқыр сенімге алданушылар саны азаяр емес. Мәселен, солтүстік Қазақстанда Алла аят деген белгісіз тәсілмен емделген екі адам қаза болған. Ал Астанада күнге жетеміз деп ыстыққа табынған бір азаматша өз-өзіне ыстық су құйып күйіп қалыпты. Бұл туралы бүгін Елордада өткен жиын барысында айтылды. Жалпы елімізде адамдарды арбайтын соқыр сенімдерге толық тұсау салынбай отыр дейді мамандар. Қаржы табуды көздеген алаяқтар адамдардың осал тұстарын тауып, оларды түрлі тәсілмен емдейміз деп алдайтын көрінеді. Жыл басынан бері 114 нөміріндегі жедел желіге 153 қоңырау түсіп, санасы уланған азаматтар көмек сұраған, ал ақпараттық кеңес беру орталығында өзі не туысы торға түскен адамдарға теологтар, заңгерлер, дінтанушылар мен психологтар кеңес береді. 20 религиозных организаций, имеющих религиозные... Бүгінгі таңда елімізде 20 діни, оның ішінде экстремистік, ланкестік ұйымдарға тыйым салынған. Тізімде таблиғи жамағат, тахфир дегендер бар. Одан басқа Қостанай облысында тұз қосылған шай арқылы емдейміз дейтін Фархат ата солтүстікте Алла аят әдісімен емдейтіндер табылды. Сығанның сиқыры алаяқтың арбауы. Өскеменде балгер сымақтар дуадан емдейміз деп сендіріп, бір әйелдің 500,000 теңгесін үптеп кеткен. Келіншектің үйіне белгісіз біреулер бірнеше күн телефон шалып, әйелдің өзіне және пәтеріне біреу дуа жасап кеткенін хабарлап, тыныштық бермеген. Ақша төлесең, бұл бақытсыздықтан арылтамыз дегенге әйелдің қатты сеніп қалғаны соншалық. 500 мың теңгесін бере салады. Ақшаны алаяқтардың банктегі есеп шоттарына аударған дейді мамандар. Сан соғып қалған әйел полицияға келіп шағымданыпты. 449-шы бап бойынша қазіргі уақытта құқық қорғау органдары осындай азаматтарды жаңа әкімшілік жазаға тартады. Бұлдай азаматтарға жаңағы штраф, айыппұл салынатын болады. Ал тағы бір өскемендік әйел сығанның арбауына тап болыпты. Тәртіп сақшыларының айтуынша зардап шегушінің қасына сығанға ұқсас бір әйел келіп, басында дуа бар, оны алып тастауға 50,000 теңге бер десе керек. Көп ойланбастан ақшасын әлгінің қолына ұстатқан бұл әйелде бірнеше сағаттан кейін арбауға түскенін түсініп, полицияға хабарласыпты. Қазір екі жағдай бойынша қылмыстық іс қозғалып, күдіктілер іздестірілу үстінде. Жоғарғы палата депутаттары ведомства басшыларынан бұдан былай шалағай заң жобаларын алып келіп, оны бірден мақылдауды өтінуін доғаруды талап етіп отыр. Сенатор Серік Ақылбайдың айтуынша, халық тағдырын шешетін маңызды құжаттарда шикілік көп, тіпті кейде бір-бірлеріне қайшы келетін тұстарда кездеседі екен. Сенаторлардың сынына алғашқы болып қай министр ілікті? Оны палатаның кеңейтілген отырысына қатысқан тілшіміз Талғат Уәли айтып бермек. Мәжіліс мақұлдады, сенат бекітті деп арқаны кенге салатын кезең енді министрлік басшыларының көзінен бұл-бұл ұшатын тәрізді. Себебі бүгін жоғарғы палатаның отырысында депутат Серік Ақылбай министрлердің осы әрекетін сынғалды. Сенатордың айтуынша ведомство басшылары заң жобаларын әзірлеу кезеңінде арқаларын кенге салып жүреді де, тықыр таянғанда сенатқа келіп тез арада мақұлдауын өтінуді әдетке айналдырған. Әсіресе ол өз сөзін ұлттық экономика министрі Ерболат Досаевқа бағыттады. Бізге өзіміздің тиісті екі ай уақытымызды берсеңіздер, айналайындар. Біз алдыңғы ғана, кеше ғана осы
мәселе бойынша екі күн бойы қатарынан заңды талқылап, амалсыздан ғана келістік сіздердің хаттарыңызға қарап, ертең үзіміз, арғын үзіміз. Келесі заңгер атыр, сонда үзіміз дегенге. Алайда Тосаев өзіне айтылған сын ескертпені жоққа шығарды. Сонымен қажетті заң жобасын біраз уақыт мәжілісте бөгелтіп, уақыты таяғанда сенатқа апарып, мақылдауды өтіну кімдер үшін тиімді, және де өзге министрлер осындай амал жасайды ма? Бұл сауалды Ерболат Тосаевтың әріптестеріне қойдық. Біз жаңағы заңға байланысты екі ай бұрын алып келеміз. Екі айдың ішінде бүкіл комитеттерді біз талқылаймыз. Оны енді бір шетінен соның орны да бар. Сенаторлардың тізген есебі бойынша осы жылдың өзінде 10-нан астам заң жобалары жеделдетіліп қаралып, мерзімінен бұрын қабылданыпты. Сенаторлардың сөзінше олар заңды талқыламақ түгіл оқып та үлгермейді екен. Қазіргі таңда грамматикасын айтпағанда біріне бірі қайшы келетін тұстарын қаптап кетуі осының салдарынан дейді депутаттар. Осылайша сенаторлар бұдан былай ведомство басшыларына заң шығарушы органға шалағай заң жобасын алып келіп, оны бір-екі күнде мақұлдап жіберуін өтінуді доғаруды міндеттеді. Себебі шалағай заңдардың салдары парламенттің атына кір келіп жатқан көрінеді. Талғат Уәли, Болат Қаманов, 7 News. Кенияның Найроби қаласында сәуірдің 2-сі күні мерт болған 148 студенттің туғандары бүгін үйлеріне балаларының табытқа салынған денелерін алып қайтты. Гарисса университетінде Аш-Шабаб экстремистік тобының содырлары студенттерді тұтқынға алып, Құранды білмегендерін атып кеткен болатын. Полицияның дерегі бойынша терактіні жергілікті мектеп мұғалімі ұйымдастырған. Денелері қатты бүлінген екен, бірақ біз інімізді тани алдық. Үкіметтің бізді көп күттіргені қиын болды. Ал Йемендегі соғыстан қаза тапқандардың саны Біріккен ұлттар ұйымының дерегіне сәйкес 300 адамға жетті. Оның ішінде 74 бала бар. Әуе соққылары ондаған аурухана, мектеп және 3 әуежайға тиіпті. Бейбіт тұрғындар бас сауғалап үлгермей жатыр. Джохар Царнаевтың тағдыры келесі аптада шешіледі. 21 жастағы жігіт өлім жазасына кесіледі, не бар өмірін темір тордың ар жағында өткізеді. Бүгін 2 жылға созылған әйгілі Бостон ісіне нүкте қойылып, Джохар Царнаев 30 айыптың барлығы бойынша кінәлі деп танылды. Оның 17-сіне өлім жазасы лайық екен. Алайда жігіттің өзі бірде біреуін мойындамады. Мен үшін бұл күтпеген жағдай болды. Джохар кінәсін мойындайды деп ойлаған едім, ал өлім жазасына кесілмейтін шығар. Естеріңізде болар, 2013 жылғы Бостон марафонында жойқын жарылыс болып, 3 адам көз жұмды, ал 264 адам ауыр жараланды. Бомбаны орнатқан екі ағайындының бірі Тамерлан Сарнаев полициядан қашқан кезде мерт болды. Енді бар кінә оның 21 жастағы інісіне тағылды. Альпы тауларында құлаған А320 лайнерінің ұшқышы Андреас Любиц серігінің сусынына несеп айдайтын дәрі қосып жіберген. Француз басылымдары бүгін осындай жаңа дерек жариялады. Ұшақ капитаны кабинасынан сол үшін шығып кеткен, ал ол сәтте Андреас Любиц естің құпия сөзін ауыстырып үлгерген. Естеріңізге салайық, Барселонадан Дюссельдорфқа бет алған ұшақ Францияның оңтүстігінде тауға соғылып, 150 жолаушының өмірін қиған еді. А320-ның екінші қара жәшігі табылғаннан кейін екінші ұшқыштың бұл апатты қасақана ұйымдастырғаны расталды. Ұлы Отан соғысынан оралмаған жауынгер Нұрдәулет Қарабаевтың қабыры 70 жылдан кейін Ресейдің Орынбор қаласынан табылды. Марқұм 1942 жылы Алматыда жасақталған әйгілі 69-шы атқыштар дивизиясының қатарына алынып, майданға аттанған. Ал 2 жылдан соң оның іс-түссіз жоғалғандығы туралы хабар келеді. Бірақ бұған сенбеген бала жүрек іздестіру жұмыстарын бір сәтке де тоқтатпады. Майдангер ұрпағымен сұхбаттасып қайтқан тілшіміздің материалына назар салыңыздар. Неміс басқыншыларынан Ресей Белоруссияның 5000 елді мекен азат еткен 69-шы атқыштар дивизиясы 1942 жылы Алматы Ташкент қалаларында жасақталған. Алматы облысы Талғар ауданының 40 жастағы тұрғыны Нұрдәулет Қарабаев сол жылы қарашада майданға аттанады. Жауынгердің екі ұл, екі қызы мен жары бәтенге 1944 жылы отағасының із-түссіз жоғалған жайлы хабар келеді. Әкесі соғысқа кеткенде 2 жаста болған ұлы Әмірхан ер жетіп әкесін іздейді. Ол 1989 жылдан бері Ресей мен Қазақстанның әскери мұрағаттарын ақтарады.
Талғардың районы военкоматы, Илиск районының военкоматы, Алматының военкоматы, Қапшағайдың военкоматы. Әкей бізді соғысқа жібердіндер ғой. Қандай бойынсы частыға тіркедіндер. Жіберу бар, а қандай бойынсы частысы екен белгіз жоқ. Кәдімгі қой жібереді ғой, со сияқты жоқ. Зейнеткердің айтуынша, Санкт-Петербург мұрағатынан із-түссіз жоғалған майдангер туралы мәліметтер былтыр анықталған. Нұрдәулет Қарабаев майданда мина жарылғанда ауыр жарақат алып, Орынбор әскери госпиталінде қайтыс болыпты. Оның айтуынша, боздақтың есімі Ресей шығарған жеңістің 70 жылдығына арналған алтын кітапқа енгізілген. Өзін ресейліктер әскери шеруге шақырыпты. Әкенің жоқтығы жетімшілікті басынан көшірген адам түсінеді. Мен бұл күсіге әрқашан баламын ғой, ұлымын ғой, баламын. Жетімшілікке келіп отырсаң да. Бұл күсі енді екінші жылы туған, 44 жылы, 42 жасында өмірден қайтты. Ол дивизия қай уақытта, мысалы, қай күні, қай уақытта, қай жерде соғысты. Соның барлығын тексеріп өттім мен. Хабар ошарсыз кеткен жауынгердің әйелі 82 жаста өмірден өтіпті. Әмірхан қарияның айтуынша, заман өзгеріп, балашаға Алматыға көшкенде, анасы өз үйінен тапжылмай, өмір бақи күйеуін күтіпті. Ал Нұрдәулет Қарабаевтың ұлы енді 69-шы атқыштар дивизиясы жайлы деректерді зерттеуде. Бұл дивизияның сарбаздары Сталинград, Курск, Днепрдегі шайқаста жауға тойтарыс берген. Зейнеткер әкесінің қабіріне 5 мамырда аттанады. Жазира Бегалы, Алмас Нұрдос, 7 News, Алматыдан. Ардагерлерге қандай сый жасасаң да артық болмайды. Ақтөбе облысының кәсіпкерлері аймақтағы майдангерлердің үйін өз қаражаттарына жөндеу жасап, қарттарды қуанышқа бөледі. Солардың бірі Заря Әбілханова, қазір 91 жаста, мамандығы байланысшы, сонау 1943 жылы әскерге шақыртылған. Содан Смоленск, Украина жерінде, екінші Беларусь майданында болған. Елімізге тек 46 жылдары оралыпты. Жасы 90-нан асса да әлі тың. Менің айтар сөзім жоқ. Ертегіге тап болғандаймын. Пәтерімді тіпті танымай қалдым, барлығы жаңа. Осы жасыма келіп, бір жасап қалып отырмын. Барлығыңызға алғысым шексіз. Демеушілер қарияның тіпті тұрмыстық техникасын жаңартып, жиһаздарды алып беріпті. Бір пәтерге шамамен 2 миллион теңгеден жұмсалды дейді. Мұндай күрделі жөндеу тағы да 26 ардагердің үйіне жасалған, қалған 50 қарияның үйінде құрылысшылар жұмыс істеп жатыр. Ал үйін жөндетуден бас тартқан 51 ардагерге 100 мың теңге көлемінде әлеуметтік көмек көрсетілмек. Осының барлығына 27 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалмақ екен. Бүгінге менің айтарым осы, ары қарай әріптесім жалғайды. Рахмет, Наридин. Я продолжу эфир 7 News и смотрите через пару минут. Я достаю кошелек и думаю, надо поменять деньги. Смотрю, недостача евро. Достаю доллары, открываю. Снаружи лежат купюры 100, а внутри однерки. У меня просто был шок. Преступление высокого полета. Казахстанцы вновь говорят о пропаже на борту Air Astana крупных денежных сумм. Эксклюзивный репортаж Сергея Кима. Все подъезды дома затоплены по пояс. Я не могу зайти домой, уже час стою на улице. Мощные ливни обрушились на Кыргызстан. На улицах наводнения, разрушены дома и больницы. Внимание, ребенок! В Шымкенте вот этого мальчика 2 недели назад мать оставила знакомой на время и не вернулась. Полицейские ищут родителей и родственников. А ты заплатил алименты? В Казахстане злостных неплательщиков предлагают лишать водительских прав. Имеющиеся механизмы воздействия не полностью решают данный вопрос. Кражи в самолетах Air Astana предположительно возобновились. Об этом съемочной группе 7 News заявила одна из пострадавших. При этом она упомянула и другие случаи. Напомню, что чуть больше месяца назад в транзитной зоне алматинского аэропорта были задержаны 2 граждан КНР, которых подозревают в серии преступлений на бортах авиакомпании. До этого полицейские зафиксировали 4 обращения от пассажиров рейса Алматы-Гонконг о пропаже денег. И вот теперь новые факты. Сергей Ким с подробностями.
Батакос Мухамедиева вылетела в Гонконг 17 марта. Женщина рассказывает, всю дорогу спала, а пропажу денег из закрытой сумки обнаружила в гостинице. Я достаю кошелек и думаю, надо поменять деньги. Смотрю, недостача евро. Достаю доллары, открываю. Снаружи лежат купюры 100, а внутри однерки. У меня просто был шок. Батакос говорит, что держит связь с еще одним пассажиром, который сейчас находится в другой стране. По ее словам, у мужчины из багажа пропали 9 тысяч долларов. Потом мы позвонили в Air Astana, связались с отделом по работе с клиентами. Ну, они сказали, говорят, ой, девушка, вы извините, у нас таких случаев не было, поэтому, говорит, мы даже не знаем, говорит, что вам посоветовать. Остается напомнить, что о своей успешной работе транспортные полицейские отчитались еще в начале февраля, когда по подозрению в кражах во время полетов были арестованы двое китайских граждан. Тогда казалось, с преступлениями высокого полета покончено. Были задержаны двое граждан Китайской Народной Республики 72 и 78 годов рождения, которые задержаны были в транзитной зоне пограничной, Сирили называется она, у которых изъяты сотовые телефоны, денежные купюры, которые были украдены по последнему факту. Правда, сегодня, после получения новой информации о кражах в ДВД на транспорте, предпочли хранить молчание. Впрочем, не они одни. После первых заявлений клиентов Air Astana о пропаже денег, предположительно на борту самолетов, главный авиаперевозчик страны провел инструктаж для бортпроводников. Заявлялось, что их бдительность во время полетов повысят. Сейчас же, по факту новых случаев краж, от каких-либо комментариев представители компании отказываются. Сергей Ким, Максим Шулепов, Саваньюз, Алматы. Стали известны подробности процесса над Акжарком Турлыбай в КНР. На днях в Китае прошло первое слушание. Как рассказал в эксклюзивном интервью корреспондентам Саваньюз адвокат обвиняемой девушки Сункар Нурмагомбетов, дело нашей соотечественницы рассматривают сразу трое судей. Он вместе с ее матерью вернулся из Поднебесной. Заседание проходит в открытом режиме, однако по китайскому законодательству запрещено любое фиксирование процесса, в том числе фото и видео. Интересы Акжаркан представляют два места. Адвоката и один казахстанский. Мы видели Акжарка, и у матери была возможность свидания такого, да, после процесса. Вот. Ну, мать не видела дочь достаточно продолжительное время, год, больше года. И, ну, это очень, на самом деле, трогательно, и мы тоже, да, здесь в какой-то мере благодарим, да, и МИД, и адвокатов, которые, по крайней мере, представили такую возможность. Хотя у них это очень строго, очень запрещается. И я хотел бы отметить, что позиция стороны защиты в китайском процессе – это оправдательный приговор, то есть оправдание действий Акжаркан. То есть за отсутствие в ее действиях состава преступления. Напомню, что 20-летняя гражданка Казахстана обвиняется в контрабанде наркотиков. Ее задержали в марте прошлого года в аэропорту города Гуанчжоу, откуда она направлялась в Малайзию. В ее багаже обнаружили психотропные вещества. По сообщению МИДа, вердикт суд, скорее всего, вынесет в течение ближайших 2 месяцев. По китайскому законодательству ей грозит от 15 лет лишения свободы. В шымкентской детской больнице появился постоялец. Вот он. Ему 1,5 года и зовут его Данил. Малыша привезли полицейские, и кроме имени и возраста о мальчике ничего не известно. Его не ищут ни родные, ни родственники. Почему здоровый ребенок оказался брошенным, выясняли наши корреспонденты. Полуторагодовалый Данил, привыкнув к вниманию журналистов, стал, что называется, работать на камеру, улыбаться и резвиться. Только 10 дней назад, вспоминают медики, мальчик выглядел очень напуганным. Сюда его привезли полицейские. Одного. В больнице его обогрели, накормили, подлечили. Ребенок был оставлен гражданкой Гули у Розы Чуваковой на 2 часа, как в качестве няни, так как в течение 5 дней мама не явилась, гражданка Гуля. И Чувакова Роза была вынуждена обратиться в полицию, чтобы помогли ребенку. Той самой Розы, которая стала няней ребенку, в квартире не оказалось. Соседи говорят, что слышали эту историю из уст самой женщины. Что хотела подработать, взяла как нянька ребенка на 2 часа, а мать оставила на 5 дней. И все, вот только это мы.
Почему ребенок оказался брошенным, не знают ни медики, ни полицейские. Последние ищут родных мальчика. Поисковая площадка развернулась и в соцсетях после обращения неравнодушных горожан. Я уже его который день навещаю. Он такой милый, такой хороший. Помогите мне найти его родителей. Никто не знает, как его зовут, сколько ему лет, откуда он. Но он же такой маленький, он совсем беспомощный. Он здоров, ухоженный, красивый, хорошо соображает и умеет говорить «мама» и «папа». Так где все-таки мама и папа полуторагодовалого Данила, остается неизвестным. В полиции случай пока не комментируют, но в больнице уже готовят документы, чтобы определить малыша в детский дом. Аида Хамзина, Ирина Абрамова, Савиньюз, Шымкент. Неисправные тормоза поезда стали причиной столкновения вагонов и локомотива в России. Железнодорожная авария, в результате которой пострадали 26 человек, произошла в Липецкой области с составом, следовавшим из Волгограда в Москву. Пассажирские вагоны самопроизвольно проехали 400 метров и врезались в собственный локомотив во время маневровых работ. После отцепки локомотива произошло состав из 9 пассажирских вагонов и одного вагона ресторана по накатанной начал движение в северном направлении, в результате чего произошло столкновение с локомотивом. В результате столкновения есть пострадавшие, 26 человек. Один из пострадавших снят и направлен в ЦРБ города Грязи. Сильный паводок накрыл юг Кыргызстана. Дороги города Ош превратились в бурлящую реку. Затопило около 30 частных домов и 11 многоэтажек. Вода заполнила подвалы нескольких поликлиник и других госучреждений. В МЧС Кыргызстана подсчитывают нанесенный стихией ущерб. Рассказывает Луиза Мунбаева. Буквально за полчаса с начала дождя тротуары, дороги и улицы Оша превратились в огромную бурную реку. Владельцы торговых точек пытались спасти свои помещения, выстраивая баррикады из подручных материалов. Бесполезно. Движение в южной столице Кыргызстана было парализовано почти на час. В старых домах с низким фундаментом вода поднялась до первого этажа. Люди, вернувшиеся с работы, не смогли сразу попасть в свои квартиры. А из-за опасности короткого замыкания в некоторых жилых зданиях пришлось отключать электричество. Все подъезды дома затоплены по пояс. Я не могу зайти домой, уже час стою на улице. До этого никогда такого не было. В результате паводка наиболее пострадали несколько поликлиник и госучреждений. Вода уничтожила большинство медицинских архивов. Коробку медикаментов мы успели, но архив мы не успели вытащить. Но спасибо мэрии, что в течение быстро сориентировались, и пожарные, и водокачка машина пришла. Отряды спасателей работали почти всю ночь. Воду удалось откачать, но многие дома и здания разрушены. Сейчас в МЧС подсчитывают ущерб. Между тем синоптики прогнозируют, что весь апрель в Кыргызстане будет дождливо. И не исключено, что мощные ливни повторятся. Луиза Манбаева, Азат Садабаев, 7 News, Кыргызстан. Присяжные заседатели признали Джухара Царнаева виновным по всем 30 пунктам обвинения во взрывах на бостонском марафоне. По 17 из них предусмотрена смертная казнь. Как заявил адвокат подсудимого, его подзащитный рассказал, что участвовал в подрыве, но всю ответственность переложил на своего погибшего брата. Якобы Тамерлан был идейным вдохновителем и главным организатором теракта. Для меня это не было неожиданностью. Я полагал, что Царнаев признает себя виновным, чтобы смягчить себе приговор. Я лично не верю, что когда-либо восторжествует справедливость, независимо от того, будет ли он приговорен к смертной казни или останется до конца своих дней в тюрьме. Ранее Джохар Царнаев не признавал себя виновным ни по одному пункту обвинения. Теперь присяжным предстоит решить, какое наказание понесет подсудимый. Будет ли это смертная казнь или пожизненное заключение? Напомню, жертвами взрыва 2 года назад в Бостоне стали 3 человека, еще 260 ранены. Новую тактику ведения информационной войны продемонстрировали хакеры киберхалифата, которые относят себя к исламскому государству. Интернет-пираты заблокировали вещание всех каналов крупнейшего французского медиахолдинга. Трансляцию удалось восстановить только через 3 часа после атаки. Взлому также подверглись сайт компании и аккаунты в социальных сетях. Вчера в 22:00 все наши 11 каналов вдруг прекратили вещание, и мы потеряли контроль над нашим сайтом и социальной сетью.
На страничке телекомпании Facebook хакеры разместили угрозы в адрес французских военнослужащих, которые принимают участие в операциях против Исламского государства. Отмечу, группа с таким же названием в феврале этого года взломала твиттер-канал Newsweek. Тегеран отказывается подписывать соглашения, достигнутые в Лозанне, пока в отношении Ирана не отменят все введенные ранее санкции. Об этом сегодня заявил президент Исламской Республики Хасан Рухани. США, в свою очередь, настаивают на том, чтобы ограничения снимались постепенно. Правда, механизма для этого пока нет. Мы не будем подписывать какие-либо соглашения, если все экономические санкции не будут сняты сразу, в первый же день реализации соглашения. Напомню, 2 апреля в швейцарской Лозанне международная шестерка согласовала с Ираном основные параметры совместного плана действий, который должен быть доработан к концу июня. Бизнес-новости на 7 News, я Гульнара Жандагулова. Тарифы на роуминг в странах ЕАЭС могут снизиться в течение 2 лет. Именно к этому времени должен быть создан рынок услуг связи. Предполагается, что единый платеж будет действовать в таможенном союзе, а также в государствах СНГ, которые захотят присоединиться. В настоящее время в Евразийской экономической комиссии создана рабочая группа, а поскольку с 1 января полномочия по контролю на трансграничных рынках переданы, и роуминг – это трансграничный рынок, поэтому в этой части мы начали работу в этом году. В Казахстане сократят долю участия государства в тех сферах экономики, где присутствует бизнес. Об этом прописано в новом законе. Чиновники изучили опыт таких стран, как США и Сингапур. Там как раз придерживаются принципов Yellow Pages. Это когда вводится жесткое ограничение в создании новых госпредприятий и дочерних компаний. В республике давно назрели изменения в квазигосударственном секторе, считают в Минэкономике. Необходимость внедрения принципов правил желтых страниц обусловлена наблюдаемой сегодня неблагоприятной ситуацией для казахстанского бизнеса по оказанию госкомпаниями конкурентного давления во многих нишах экономики. Сенаторы единогласно поддержали законопроект, но и не обошлось без замечаний. Депутаты посетовали, что документ пришлось рассматривать в сжатые сроки, а от этого страдает его качество. 18 марта Мажилис рассматривает его в первом чтении, 1 апреля во втором, 2 апреля направляет законопроект в Сенат. Так не должно быть. Стоимость на нефть растет после 6% падения в среду, которое было обусловлено данными о резком увеличении запасов в США. Резервы углеводородов выросли до 482 миллионов баррелей. Фьючерсы на Brent сейчас составляют до $56. Котировки WTI также прибавили. Настроение на рынке, как отмечают аналитики, в целом пессимистичное в связи с высоким объемом мировой добычи при скромном спросе. И о котировках валют. Курс доллара США не изменен по отношению к тенге. Евро спустился вниз, причем падение по сравнению со средой весомое. А российский рубль, наоборот, укрепляет свои позиции. У меня на этом все. Спасибо. С новостями экономики была Гульнара Жандагулова. Предвыборная гонка кандидатов в президенты Казахстана в самом разгаре. До дня голосования остается чуть больше 2 недель. Активисты проводят встречи с населением, рассказывают об избирательной программе и распространяют агитационный материал. Подробнее об этом в нашей специальной рубрике. Пять масштабных институциональных реформ, о которых объявил Нурсултан Назарбаев, одна из самых обсуждаемых тем среди южно-казахстанской интеллигенции и предпринимателей. Они свидетельствуют о начале нового этапа развития страны. Шымкент должен стать одной из 4 агломераций республики. Другими словами, глава государства включил этот город в число ключевых точек роста Казахстана, на развитие которых только в ближайшие 5 лет дополнительно выделят 730 миллиардов тенге. Новым промышленным центром Шымкента стала специальная индустриальная зона. На ее территории для производственников созданы льготные условия. Здесь уже реализуют свыше 60 промышленных проектов на 74 миллиарда тенге. Мы поддерживаем президента. Почему? Потому что мы хотим работать. Я сама женщина, у меня дети, у меня внуки. И я хочу жить в этом государстве. Я хочу, чтобы мои дети и мои внуки жили в очень сильном, продвигающемся государстве.
Южном Казахстане активизировались сторонники еще одного кандидата в президенты Абельгазы Кусаинова в составе штаба 19 доверенных лиц. Все заняты подготовкой к предстоящим выборам. Вывешивают плакаты, устанавливают билборды. Еще нужно успеть раздать агитационный материал, провести встречи с избирателями и рассказать об основах зеленого вектора предвыборной платформы. Представители кандидата сейчас работают и в Актобе. По городу расклеены 2500 листовок. Активисты контролируют на предмет законности и сам процесс агитации. Стоит отметить, что Абельгазы Кусаинов в эти дни продолжает встречи с населением по регионам страны. Доступной информации для избирателей в Актюбинске будет достаточно. То, что касается соблюдения прав выборов в соответствии с Конституцией, значит, никаких ограничений, препятствий для производства предвыборной кампании нету. Тургун Сыздыков встретился с избирателями в Павлодарской области. Кандидат призывает добиваться максимального заслона от западной псевдокультуры, ведущей к деградации любого общества. В это время представители Актюбинского штаба активно работают в регионе. Здесь задействовано свыше 500 человек. Все они поддерживают идеи своего кандидата. К очередным мероприятиям готовятся и в Жамбылской области. Предвыборную платформу активисты печатают на агитплакатах. Проблем в работе, говорят, не возникает. По их данным, и на Западе, и на юге страны кампания проводится в каждом населенном пункте. Сейчас штаб ожидает еще одну партию агитационного материала. Полное взаимопонимание, полная помощь, поддержка в любом вопросе. Со стороны, допустим, городского акимата или там маслихата, да, администрации. Все идет нормально, хорошо. И к другим темам. Молодая пара из Алматы средь бела дня предавалась плотским утехам прямо в салоне авто. Видеозапись была сделана из соседней машины и уже активно пересылается казахстанцам посредством мессенджеров, пишет Today.kz. Подробнее наш интернет-обозреватель Игорь Жамалова. Коллега. Спасибо. 15-секундное видео с пометкой 18+, уже успело наделать много шума в Казнете. Автор ролика в Ютубе под ником Женико утверждает, что эти кадры ему прислали друзья через мобильное приложение WhatsApp. Свою точку зрения он выразил в трех словах: «Мир сошел с ума». Видео снято в дневное время на парковке вдоль одной из улиц южной столицы. По крайней мере, так передает Today.kz. Пара занималась любовью, не обращая никакого внимания на проходящих мимо людей. Как ни странно, все пользователи единодушно решили, что налицо все признаки вирусного ролика. Идеальный хронометраж, операторский прием, отъезд и вывеска мобильного салона связи, которая якобы случайно попадает в кадр. Однако в той самой компании версию о специально запущенном эпатажном видео сразу же опровергли. А ведь это не первый раз, когда алматинцам удается запечатлеть столь откровенные кадры совокупления. В сентябре прошлого года в интернете говорили об аналогичном инциденте. Пара расположилась на одной из лавочек в районе реки Весновка и активно занялась любовью, даже не подозревая, что неподалеку все происходящее снимает оператор. Позже ролик выложили в интернет с заголовком «Какой позор». Пользователи тогда резко осудили действия безрассудных влюбленных, ведь только за 2,5 минуты, столько, сколько длится ролик, мимо пары прошел и пожилой мужчина, и мать с ребенком. Но все предпочли сделать вид, что ничего не происходит. А ведь за подобные выходки им грозит административный штраф. В таких случаях у нас применяют статью 434 Кодекса об административных правонарушениях Республики Казахстан «Мелкое хулиганство». Их действия выражаются неуважением к окружающим. Им грозит штраф до 19 820 тенге, это 10 МРП, или административный арест на срок до 10 суток. У нас нет специальной статьи в кодексах, наказывающей за непристойное поведение. Думаю, справедливости ради стоит отметить, что подобные случаи происходят не только в южной столице. В интернете полно роликов с аналогичным содержанием, снятых в Астане и Актау. Поэтому, думаю, властям стоило бы задуматься о принятии каких-то мер, пока секс средь бела дня на публике не стал восприниматься как норма. Санди? Спасибо. О самом интересном в сети рассказала Айгуль Жамалова. До свидания. Лишать водительских прав за долги по алиментам предлагает сенатор Серик Акылбай. По его словам, те меры наказания, которые уже приняты в стране, на злостных неплательщиков не действуют. Поэтому неплохо было бы ограничить их еще и в управлении автомобилем. Хотя бы на год, добавил депутат. Но только в том случае, если он не является инвалидом, либо сумма долга не превышает его 3-месячных заработных плат. Имеющиеся механизмы воздействия не полностью решают данный вопрос. В связи с чем назрела необходимость рассмотреть вопрос о введении временного ограничения права
на управление транспортным средством должника, не исполняющего установленных судом денежных обязательств, обязательств на срок, установленный судом до исполнения обязательств, но не более чем на один год. Как сообщил депутат, подобная практика успешно применяется в Беларуси. После введения такого закона выплачивать алименты стал каждый второй. В соседней России на рассмотрении находится такой же документ. Отмечу, что в Казахстане на сегодня зарегистрированы более 200 тысяч судебных дел по взысканию долга. И, по словам Серика Кылбая, большая часть правонарушителей не имеет финансовых затруднений. Показ фигуры 70 во время Парада Победы может быть отменен. Об этом на брифинге в службе центральных коммуникаций сообщил заместитель начальника Генерального штаба Вооруженных сил Казахстана Муслим Алтынбаев. По его словам, мастерство наших летчиков позволяет выполнить элемент, но сомнения вызывает вопрос безопасности. Поэтому окончательного решения еще нет. Но, как обещает ведомство, стандартный пролет в группах самолетов над площадью обязательно будет. Новое в параде планируется участие, так удачно совпало, что именно сейчас мы приобретаем в Российской Федерации 4 новых боевых самолета Су-30, они планируются к участию в параде. Что касается цифры 70, такой замысел был с тем, чтобы, скажем так, украсить воздушную составляющую парада, но окончательного решения по этому вопросу нет. На брифинге также сообщили, что из госбюджета выделено почти 6 миллиардов тенге для выплаты ветеранам войны. Помимо соцпомощи со стороны Акимата, им будет выплачено по 100 тысяч тенге. Участникам партизанских боев, участникам боевых действий, лицам вольнонаемного состава Советской армии, военно-морского флота, спецформирований, им будет выплачиваться в пределах 70 тысяч тенге. Труженикам тыла, которые трудились и приближали эту победу, трудились в тылу, будет выплачиваться 25 тысяч тенге. Женам умерших инвалидов войны в мирное время тоже будет выплачиваться 25 тысяч тенге. И такой хорошей новостью мы завершаем наш эфир. Далее прогноз погоды. Мы увидимся завтра. Счастливо.